Назарбаев, біздің жауымыз жеріміздің асты үстіндегі байлықты тауысып, үйіп, төгіп, сыртқа жауларға сатып жатыр. Оның рахатын жалғыз өзі, оның отбасы, жандағы сыбайластары ғана көріп жатыр. Халық Назарбаев үшін құлға айналды. Адамдар азаннан кешке дейін 2-3 жұмыста балаларға көңіл бөлетін мұршасы жоқ. Таққан тиын тебенін Назарбаевтың банкіне апарып тапсырады. Ол біздің балаларымызды, аналарымызды, қарттарымызды масыл санайды. Ол біздің көбейгенімізге қарсы, ана мен баланың көз жасынан қорықпайды. Назарбаев айналасына тек парахор, жағымпаз адамдарды ғана жинайды. Сондықтан қалада, далада тозды. Бүкіл әлем озық технологиялар, нано технологиялар, күрделі салаларды меңгеріп, жаңалық ашып жатқанда оның бар білгені 2 сиыр. Оның деңгейі осы. Шағын ауылдары паразит дейді. Кезінде дүркіреп тұрған ауылдар неге өшті? Керек десең, бізде әр ауылда ауыл шаруашылығын дамытуға мүмкіндік бар. Біздің бүгінгі ең басты мақсатымыз шалдың шіріген жүйесінен құтылу. Бұл біздің жеріміз, біздің еліміз. Бір үйдің баласындай бүкіл ел болып, митингіге шығуымыз керек. Демократия орнаған, қуатты, бай ел болғымыз келсе, алаңға шығайық. Аттан, қазақ, аттан!